Кешер Жандос. Жол салсаң жүрсің ғана жеңілдемейді, айналасында кәсіп дамиды. Мыңдаған адамға жұмыс. Газ тартсаң үйіңде жылу ғана болмайды, газдың төңірегінде бизнес өркендейді. Сол секілді құрылыс салсаң баспананы ғана шешпейсің. Құрылыстың төңірегінде мыңдаған адам нәпақа табады. Мұны экономикада мультипликативті әсер дейді. Өткендегі құрылтайда мемлекет басшысы 4 ауқымды инфрақұрылымдық бастаманы жүзеге асыру қажеттілігін айтты. Қай салалардың бойына қан жүгіреді? Бүгінгі талқымыз осы. Ассаламу алейкум. Я қадірлі көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Алдымен студия қонақтарымен таныстырып өтейін. Парламент мәжілісінің депутаты Ұлықбек Тұмашинов, президент жанындағы мемлекеттік басқару академиясының бас ғылыми қызметкері Жанат Момынқұлов, президент жанындағы Қазақстан стратегиялық зерттеулер институтының бас сарапшысы Дулат Өтеғали және экономист Нұрболат Құрметұлы. Қадірлі спикерлер, уақыт алып келгендеріңізге алғыс білдіремін. Алдымен енді мемлекет басшысының құрылтайда Атырауда өткен үшінші отырысында сөйлеген сөзінен үзінді тыңдап алайық. Одан кейін жалғастырамыз. Ең алдымен қазір жұмыс істеп тұрған 55 жылу орталығын толығымен жөндеу қажет. Ұзындығы кемінде 6,5 мың шақырым болатын инженерлік жүйені жаңғырту керек. Бұл қадам азаматтар мен кәсіпкерлерге көрсетілген коммуналдық қызметтің сапасын арттыруға мүмкіндік береді. Өздеріңіз білесіздер, жалпы мынау жылу энергетика саласындағы инфрақұрылымның тозып тұрғаны десең де белгілі. Оны президент те айтты, үкіметтің кеңейтілген отырысында да айтылды, депутаттардың да үнемі назарында үкіметке қарата сауалдар жолданып жатады. Негізсіз емес, Ұлықбек мырза, себебі 5 өңірдегі жылу желілерінің тозуы 65%-дан асады. Мысалы, Павлодар облысында 82, Қарағанда, Абай облыстарында 68, Шығыс Қазақстанда 66 деп кете береді әрі қарай. Енді Роман Скляр, вице-премьер, 5 жыл қажет осы жағдайды түзетуге деген еді. Енді толығымен жөндеуге сондай уақыт кете ме біріншіден? Және де сол 5 жылдың ішінде осы проблемаларды қордаланып қалған біз шеше аламыз ба? Қалай ойлайсыз? Әрине, шешуге болады 5 жылдың ішінде. Ол тек қана қаражат қажет. Қаражат болып жұмыс істесетін болса бұл шешетін мәселе. Өйткені өзіңіз айтып тұрғандай және бәріміз білеміз, бүгін міне 19-шы Наурыз әрен-әрен өтіп келе жатырмыз, төту деп мына соғып қояйық немізді. Биыл әйтеуір ондай аса қиындық болған жоқ, бірақ соның алдында тұрмыз бәрімізді. Біз мына депутаттар өңір аралап жүрген кездерде барлық сол анау жылу орталықтарын барып қарадық. Мысалы үшін мен Шығыс Қазақстан болғандықтан барлық анау қалалардың бәрін, Өскемен, Рейдер, там Алтай қалаларының бәрін қарап шығу. Былтырғы рейдердің оқиғасының өзі біраз сауап қандай сауап қолды да барып қарап отырып, бірақ соның бір жылдың ішінде жөндеп шығардық қой, қаражат болғандықтан. Отырған ештеңке жоқ. Бәріміз жұмылдық, ел болып жұмылдық. Сондықтан егер бұл жерде жұмылатын болсақ, қаражат болатын болса, бұны жөндеуге болады. Тек қана жылу орталықтарын емес, жылу оның жүйелерін де бәрін жөндейтін керек. Өйткені бәрі әрең тұр. Оны ешкімге бұл жерде қазір ол ұлшайтқан секрет емес ол. Сондықтан оны қазір қимылдауымыз керек. Президент дұрыс айтты. Дұрыс алдымызға мақсат қойды, мен ойлаймын бұл мақсатқа біз жетеміз деп. Енді Нұрболат мырза, тағы бір дүние осы бағыттағы жаңғырту жұмыстарын айналысу үшін тарифті инвестицияға айырбастау дейтін бағдарлама бар. Бұлай енді қағаз күйінде оқып шығатын болсаңыз, барлығы дұрыс сияқты. Егер де біз мынау жылу орталықтарын, қазандықтарды, жылу желілерін егер де жөнге ретке келтіргіміз келетін болса, бәрібір айналып келген кезде қаражат құю керек. Бірақ дәл осы салаға, дәл осы бағытта бағдарламаның іске асуы, желілерді жаңғыртуға, жөндеуге, қалпына келтіруге енді қалай айтсақ та қаншалықты көмектесе алады? Тарифті инвестицияға айырбастау тетігі іске асырған жағдайда жылу электр орталықтарын жаңғыртуға, жылу желілерін жаңғыртуға әсерін береді деп ойлаймын. Өйткені үкімет басында айтты, бұл салаға халықтың зейнетақы қорының ақшасын пайдаланамыз, тағы да инвесторлар тартамыз деп. Жаңағы тарифті инвестицияға айырбастау тетігін қолдану арқылы үкімет жаңағы ақшаның қайтарылуын, қайтуын кепіл бере алады да. Сондықтан бұл жаңағы салып жатқан инвесторларға, осыған келіп жатқан инвесторларға осы жөндеу жұмыстарын істеуге, жаңғыртуға мүмкіндік береді. Негізі бұл жұмыс істейтін инструмент деп ойлаймын. Ал енді зейнетақы қорындағы ақшаны бұндай жобаларға тартуға бола ма, болмай ма деген мәселеге осыны естіген кезде негізі жұрт секем алады,
зейнетақ қорынан қаражатты белгілі бір бағытқа алғалы жатыр екен деген кезде. Себебі біздің тарихта жасыратыны жоқ оқиғалар болды. Халық аузы күйген үрлеп шет дегеннен кейін осы енді бұл қаражат қайтып зейнетақ қорына қайта ма қайтпай ма деп талаңдап отырған жасырын емес. Иә, әрине ондай үрей бар. Жаңа сіз алдында айтқандай ондай жағдай бұрын болған кезінде шетелдегі банктерге құю сияқты жайттар болған. Бұны енді инфрақұрылым саласы нағыз экономикаға дамуына әсер беретін, халыққа игілігін әкелетін сала болғандықтан мен бұл дәл осы бағытта пайдалануға болады деп ойлаймын. Өйткені егер мемлекет тарапынан жаңағы кепілдік болатын болса, жаңағы инвестицияны тарифқа айырбастау деген сияқты, халыққа салынған ақшасын қайтадан тариф арқылы алып қайтаратын жағдайда пайдаланған күннің өзіне енді орташа есеппен алып қарайтын болсақ, біздің зейнетақы қорында шамамен бір 18 триллион теңгедей қаражат бар деп есептейміз. Енді біз қанша қаражатты қолдан алуға қақымыз бар деп ойлайсыз? Экономистер қанша алдық біз қол сала пайдаланған күннің өзінде? Енді бұл жаңағы қажеттілікке байланысты ғой. Үкіметте көп рет айтылды, инфрақұрылымды жаңғыртуға осы мақсаттарға 1.7-2 триллиондай теңге пайдалануымыз керек деп. Негізі қажеттілікке байланысты деп ойлаймын. Мен де сол маңайда болады ма деп ойлаймын. Енді сіз жаңа бір сөзді айтып қалдыңыз, инвестор деп. Енді ортақ сұрақ болсын. Неде өз іріп шіріп жатқан салаға инвестор келе ма дейтін сұрақты енді былайша айтқан кезде ауруын жасырған өледі дейді, тікесінен қояйықшы, келе ма, қызыға ма? Жоқ, қызықпайды. Қызықпайды. Ол қазір көрсетіп отыр міне жағдайлар. Сол редермен болса да, сол қызыға қоймай шығып отыр қазір. Оған өз қаражатын салатын мүмкін емес. Сондықтан жаңа айтып болған дұрыс, оған шамамен айтты ғой, 55 жыл орталығы керек деді. Оған енді қазір күнде бір 600 миллиард бөлініп отыр. 600 миллиард деген бөлінсеңіз 10 миллиардтан артық шығады, ол көрсетпейді ғой шын айтқанда. Сондықтан жаңағы зейнетақы қорын қолдану керек, оған үкімет кепілдік беру керек те, соны қолданып қарамайтын керек. 5 жыл уақыт берді ме, 5 жылды істемесек біз оның кейін коллапсқа ұшыраймыз. Сондай мәселе бұл. Енді мынау инвестор тарту деп айтып отырмыз ғой, енді қандай жағдайда келуі мүмкін, бәрі ойланып көрейікші. Мысалға белгілі бір салықта жеңілдіктер ма, басқа ма деген сияқты. Енді қалай болғанда да бізде бір 10 қазандық болса әңгіме басқа еді. Бізде тозу былайша айтқан кезде аумағы қиын болып тұр ғой. Енді мен толықтыра кетейін әріптесімізді. Жаңа айтты, бұл өте пайдасы жаңа төмен, өзіңіз айтқандай іріп шіріп жатқан деген сияқты салаға инвестор тарту өте қиын. Мемлекет, халықаралық жаңағы қорлар, қаржылық қорлар, халықаралық банктер, олардан да тарту қиын. Мүмкін Ресейде жақтан инвесторлар, мүмкін Қытай жақтан келуі мүмкін, ал мұндай дамыған Европа елдері жағынан келмеуі мүмкін. Өйткені Европада, батыста өздері жасыл энергетика деген ұстаным бар. Көмір жағып отырмыз. Иә, а біздің жаңағы объектілеріміздің барлығы көмірмен жұмыс істейді, сондықтан ол жақтан инвесторлар келмейді деп ойлаймын. Келсе сол өзіміздің ішімізден ғана, немесе жаңағы Қытай мен Ресейден. Енді Көкшетау қаласына, Айбек, 2 жыл болды міне сол жылу орталығын салуға конкурс жариялаған. Әлі ешкім жоқ қой, ешкім келген жоқ. Не Ресей келген жоқ, не Қытай келген жоқ. Сол жарайды, ана жолы осыдан ақ көп сұрақтың жауабын табамыз. Жауап тауып тұр ғой. Енді арамызда міне Жанат мырза тұр, Дулат мырза тұр. Енді сіздерге мына сұрақты қойғым келіп отыр. Әрине бұл мәселе өте өзекті, және де бұл әлбетте сол өңірлерде проблемалық. Атқамінерлердің де жауапкершілігі төңірегінде біз қарауымыз керек сияқты. Инженерлік тозудың пайыздық көрсеткен жоғарыға төменіне бергендегі статистикалық есебі қаншалықты шындыққа жанасады? Бұл бір. Екіншіден сол қазандықтарды жөндеуге инвестиция тартуға жергілікті атқамінерлер, жауаптылар да бірінші кезекте қызығушылығы болу керек сияқты. Себебі ол жерде отырған халық ертеңгі күні тіке соның зардабын шегуі мүмкін ғой, егер де қазандықтарды, жылу желілерін уақытында жөндей алмайтын болсақ. Бұл өте күрделі мәселе. Бұны тез арада шешіп тастау қиындау. Оны шетелден инвестиция тарту жағы да қиын. Немесе мемлекет пен жеке сектордың серіктестік арқылы да шешудің жолдарын іздеуге болар. Бірақ оның өзі біршама қиындықтар туғызады. Жаңа әріптестерім депутат мырза айтып өткендей, жеке сектордың оған қызығушылығы төмен. Сондықтан да менің ойымша бұл мәселені шешудің механизмдерін іздеген кезде уақытқа қарай жай жіберуіміз керек та. Алдағы бір 5-10 жылға ма мамандармен сол мәселені талқылап, қаржыны экономдап,
өңірлердің қаржысын және жеке секторды тартуға тырысу керек деп ойлаймын. Енді бұл бір мәселе. Одан бөлек бізде енді газ саласына қатысты бір деректі экранға беріңіздерші. Бізде жалпы атап айтқанда Ақтөбе-Қостанай магистральды газ құбыры жалпы бұл осы атраптағы тұрғындарды және өндіріс орындарын газбен қамтуға бағытталған. Деректі беріп қойыңыздар экранға. Еменеке өздеріңіз көріп отырсыздар. Жалпы елімізде орталық аймақтарды газбен қосуға бағытталған Бейнеу-Бозой-Шымкент магистралды газ құбыры жобасы және Қашаған кен орнындағы елдің газ ресурстық базасын арттыру мақсатында екі газ өңдеу зауыты салынатын болды. Өздеріңіз білесіздер, ақпан айында президент Катарға мемлекеттік сапармен барып 18 миллиард долларға келісімшарт жасап қайтқан еді. Енді бұл да бір үлкен жоба болайын деп тұр, Ұлықбек мырза. Жалпы энергетиканың дамуына болғандай серпін береді. Не күтеміз? Әрине, бұл өте өзекті мәселе, халыққа керек нәрсе. Газ деген ол өзімізде газымыз бар, бірақ соны қолдана алмай отырмыз. Сондықтан мемлекет басшысына барып Катарға соны келісімшарт қойып жүргенде осы ғой бәрі. Өйткені бұның бәрі екі жаққа да керек болып тұр. Сол тек қана оңтүстік өңір емес, тек қана анау батыс өңір емес, олар шығыс Қазақстан, анау солтүстік Қазақстан өңірлерінде керек бұл газдандыру. Өйткені газ деген ол біріншіден арзан, екіншіден таза. Адамдарға оңтайлы ғой. Айтқанда бүгін әрі көнеміз көмірмен жағып отырмыз. Сөзіңіз айтқанда. Әрине. Сөзіңіз орынды. Осы ретте құрылтайда президенттің айтқан сөзін экранға беріп қойыңыздаршы. Тақырыпқа тұздық болсын. Е, президенттің мынау осы тақырыпқа қатысты айтқан сөзі бар еді. Үкіметтің газ тарту елді мекендерін санын барынша арттыру керек деп. Сол бар болса, бар екенін айтыңыздар, болмаса әрі қарай жалғастыра берейік. Бар болса беріп қойыңыздар. Бұдан бөлек үкімет газ тартылған елді мекендердің санын барынша арттыруға және 1700 шақырым газ желісін жаңғыртуға тиіс. Бұл 300 мыңнан астам адамды көгілдір отынмен қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Осы инфрақұрылымдық бастамаларды жүзеге асыру барысында жергілікті бизнес пен отандық кәсіпорындардың мүмкіндігін толық іске жаратуға жет. Бұл енді стратегиялық мақсаттардың бірі, өздеріңіз білетіндей. Бірақ көпшіліктің көкейіндегі сұрақ осы мынау солтүстікке, шығысқа, орталықтың өзіне Астанаға шабанаттай әрең жетті ғой бәленбай жылда. Енді бұл шаруаның жалпы оңала түсуіне қаншалықты біз сенім білдіре аламыз? Қаншалықты бұл жұмыс жалпы жылдам іске асуы керек? Себебі біз газ тартамыз деп жатқанымызға, халыққа көгілдір отын жеткіземіз деп жатқанымызға да біраз жыл болды. Көп болды. Ендігі мәселе енді бұл проблема шешілер. Енді проблема дегеннен бұрын тағы бір тақырыпқа қарай мен сіздердің назарларыңызды аударғым келіп отыр. Себебі тақырыптың басында айттық, төрт ауқымды инфрақұрылымдық бастама деп. Мұның барлығы айналып келген кезде халықтың күнделікті тұрмыс тіршілігіне тікелей әсер етеді. Мен мына нәрсені айтқым келеді сіздерге, әріптестер. Жол мәселесі. Жол мәселесі де өзекті болып тұр. Инфрақұрылым. Президент 12 мың шақырым автокөлік жолын салу керек. Бұған 1 триллион теңге инвестиция тарту міндеті тұр деген еді алдымызда. Енді экономист ретінде Нұрболат мырза, сіз қалай ойлайсыз? Мынау жолға инвестиция салатын болсақ, енді біз көп айтамыз ғой, түрлі мысалдар келтіреміз. Мысалы, Қытай халықтың бір мақалында айтып жатамыз, байығың келсе жол сал деген сияқты. Жолды жөндеу арқылы біз қаншалықты экономикаға ойнақан жүгіртіп аламыз? Өте орынды сұрақ. Бұл жерде де жаңа кейбір атақты мамандар айтады ғой, экономиканың күре тамыры жаңағы көлік жолдары деп. Қазақстанда 95 мыңдай шақырымдай жолдар бар екен, соның 25 мыңы республикалық маңыздағы, сосын жаңағы 70 мыңы облыстық және аудандық маңыздағы. Енді облыстық және аудандық маңыздағы жолдардың өзін айтпағанда 25 мың километр республикалық жолдардың тек 12% ғана бірінші категорияда екен. Ол жаңағы бірінші категорияда барлық халықаралық талаптарға сәйкес келеді, еліміздің көліктік әлеуетін іске асыруға сәйкес келеді, 4-5 жолақты, қауіпсіз. Ал қалған жолдарымыз көп жаңағы екінші, үшінші категорияда, яғни екі жолақты жолдар. Ол жаңағы жүктің тасымалдануына, транзиттің өтуіне, барлығына кедергі жасайды. Осындай әлсіз тұстардан болып біздің транзиттің толықтай іске аспай тұрған себебі де сонда деп ойлаймын. Сондықтан өте жақсы бастама. Осы ретте бізге хабарласқан көрермен бар екен. Рұқсат болса қабылдайық, одан кейін сізге сөз кезегін берейік деп отырмыз. Кеш жарық, эфирдесіз. Алло. Амансыз ба? Сәлеметсіз ба? Иә. Мен Оралдан звондап тұр едім сіздерге. Иә, тыңдап отырмыз. Мына әлгі теплотрассалар жөнінде талқылап жатсыңдар ғой. Иә.
Осылай теплот трассы жөнінде талқылағанда алдында бір талқыда күзде біздің Союз Республикасында болғанда екі мемлекетте теплот трассы болмаған екен. Грузия мен Арменияда. Я айта беріңіз. Сонымен Грузияға қыдырып барғанда сұрадым мен, сендерде қалай теплот трассы жоқ деп. Олар айтады, Союздың уақытында бізде теплот трассы болған жоқ, бірақ әрбір двордың ішінде котельный болды дейді, әрбір дворда. Ал енді біздер сондай әрбір дворға неге котельный қоймаймыз? Бәрі бәленбей километр теплот трассын созамыз, оған ремонтқа ақша шығарамыз. Қазір олар ол теплот трассын алып автономияны қойды әрбір үйлерге. Ол бізде бар ғой. Азыр трассын азайту жөнінде әрбір дворға қоюға болады. Бізде де бәленбей километр трассы бар. Оны шіріп жатыр, оны аударады. Есіміңіз кім? Ибрагим деген. Ибрагим Мырза. Енді осы телефон тұрасын қоймаңыз, осы ортадағы мырзалармен талқылап көрейік бұл тақырыпты. Енді баспасына орталық өзі бір орталықты кім оны жағады? Кім оны жағады? Әр бірінің ауласына біз оны от жағатын орын қойсақ, сіз жағасыз ба? Сондықтан ол мүмкін емес нәрсені бұл жерде айтып керек емес деп ойлаймын. Біз бір қалаға тиесілі бір котельнийдің өзін жөндей алмаймыз. Қазақ жөнделмей тұрғанда біз әрбір аудан, әрбір аулада қазандық қойсақ оны неге болды? Оның экологиясы қайда кетеді оның кейін? Бұл да енді өз алдына бір үлкен проблема дейсіз ғой. Енді Дулат Мырза, ойды жалғай түссеңіз, жаңа сөз сұрап едіңіз. Бойынша айтқым келіп отыр, енді ол өте орынды сұрақ деп ойлаймын. Бұл жерде біз неде макро деңгейде қарауымыз керек. Жалпы Қазақстанның географиялық орналасуы, сонымен қатар ол жердегі мынау жол көлік логистикасының маңызы. Сондықтан жаңағыдай көңілдің бөлінуі, сол жақтарларда қомақты қаржылардың бөлінуі, бұл жерде де белгілі бір тарапта жаңа бизнес өкілдерінің болсын, немесе логистика саласындағы жаңа экономиканың саласында бір үлкен маңызды бөлігі деп алатын болсақ, бұл да бір ілгерілеуіне немесе көрші мемлекеттермен сауда саттыққа қарым қатынасын орнатуға да белгілі бір оң әсерін беретіні анық. Біз ана мультипликативті әсер деп айтып отырмыз ғой, Дулат Мырза. Жол салған кезде жолдың өзі ғана емес қой, соның айналасында жалпы жұмыс қыза түседі. Мысалға біреу жолды салады, біреу шебен тасыр, біреу бетон әкеледі, біреу жұмысқа жалданады, біреу басқа деген сияқты бірін бірі қозғайды былайша айтқан кезде. Солай ма? Иә, қосымша ғой, жаңа кешенді ғой бұл дейтін, бір жағынан әлеуметтік мәселелерді шешуге мүмкіндік береді ғой, егер де аудандарда, жалпы шалғай аудандарда да жұмыс күші мәселесіне де өзіндік бір оң әсерін беруі тиіс. Ұлықбек Мырза, енді біз көп айтамыз, тоғыз жолдың торабында тұрмыз, Евразияның жүрегінде тұрмыз деп. Бірақ осы мына жолды жөндеу және де осы жол арқылы жалпы біз транспорттық хабқа айналғымыз келеді. Жан жақтан мемлекеттерден келіп жатқан дүниелер біз арқылы өтіп, сол арқылы қаражат тапқымыз келеді. Солай емес пе? Солай. Міне біз және де жол көлік министрлігі құрылды. Қазір жоспар жасалып жатыр. Біз және өзіңіз айтқандай мына орталық Азияның ортасында тұрмыз. Мына жағымды алып ауыт ел, мына жағымды алып ауыт ел. Біз соны мүмкіндігіміз қолданылмай жатырмыз және мемлекеттің бір басшысы айтқандай өте дұрыс. Бірінші күре тамыр дедік қой, және дұрыс айтты әріптесім. Күре тамыр болмаса қалай жүреді? Ол тек қана жолдар ғана емес, су жолдарында бұл жерде айбек орнастыру керек бауырым. Бізде Ертіс өзені бар, ең қысқа ең арзан Қытай халық республикасын Ресей федерациясына апаратын үш мемлекетті қамтиды. Сол жерде біз ортасын тұрып қаражат табуымыз керек қой, мысалы үшін. Және біздің жолдарымыз дұрыстап жөндеп күре тамырдан жөнделсе қалғандағы облыстық райондықтар олар жөнделеді. Бізде сол күре тамырымыз да дұрыс болмай тұр қазіргі күнде. Ол енді заманында жаңағы әңгіме барысында айтып қалды, 10 миллион тоннаға дейін ол жерде жүк тасылған дейді. Кеңес одағы заманында. Су көлігімен, иә, Ертіс бойынша кезінде кеңес одағының кезінде 10 миллион артық жүк тасылатын. Қазір 1 миллионға жетпейді. А оны еще 20 миллионға апаруға болады. Өйткені қазір мынандай жағдайда, мына глобалдық жағдайға байланысты Қытай халық республикасы Ресей федерациясы қосып ортасында біз тұрсақ және су жолын арзан жолмен апарсақ, ол дегеніміз керемет қой. Ұтамыз дейсіз ғой. Әрине ұтамыз. Енді халықаралық көлік дәлізі деп жатырмыз, осы ретте бір деректі беріп қойыңыздаршы. Яғни Каспий теңізі арқылы тасымалданатын жүктің жалпы көлемі 3 есеге өсіп 11 миллион тоннадан асу тиіс жоспар бойынша. Көрермендер де көрсін, спикерлер де көрсін, экранға беріңіздер. Жалпы оның ішінде 7 миллион тоннасы Транскаспий дәлізі елдеріне тиесілі болса, қалғаны Қытай мен Өзбекстаннан Еуропаға өтетін транзит болмақ дейді. Мінекей өздеріңіз көріп отырсыздар. Дәліз елдеріне келсе, Қазақстанның үлесі 6,2 миллион тонна, Грузияныкі мінекей 0,9 миллион тонна, және Әзірбайжанның үлесі 0,7 миллион тоннаны құрайды дейді. Енді кейін көлемде мұның игілігін көру үшін қайтпай керек экономистер. Мен енді бұның игілігін көру үшін
basında josparlağan sәулелі қағида бойынша біз көліктік байланыстықты күшейтеміз деп айттық. Орталықты батыспен, орталықты солтүстікпен, шығыспен, оңтүстікпен қосамыз деп. Енді оңтүстік өңірден жаңа Батыс Еуропа, Батыс Қытай жолы өтіп Ақтөбе, Батыс Қазақстан облыстарына барып жатыр. Ал енді біздің мына шығыс теңіз қақпамыз Ақтауға бару үшін осы жолдың осы жолдан жаңа Бейнеу Ақтау деп жалғастыру керек. Ол жоба менің есім ұмытпасам қазір әлі жасалмаған, соны жасау керек. Сол кезде толығымен іске асатын болады деп ойлаймын. Мен ойымша бұл қазір сырық саясатымызда мына президенттің Катарға барды, одан кейін Әзербайжанға барды. Сол жерде осы логистикалық мәселелер кеңінен талқыланды. Инвестициясы бар, Қытайдан тауарды Еуропаға жеткізу, осы Каспий дәлізінің потенциалын арттыру бойынша, жүктің тасымалын арттыру бойынша өте маңызды кездесулер болды. Бұл әрине әртүрлі халықаралық ұйымдардың, түркі мемлекеттер ұйымы бар, басқа да Еуропа, Азия банктері бар, басқа да қорларды пайдаланып, Катар сияқты мемлекеттерден қаржы алып, жаңағы Батыс Қазақстан, солтүстік Қазақстан арасында, немесе оңтүстік Қазақстанға дейін газ құбырларын тарту, сонымен қатар жолдарға, мұнай құбырларына қаражат тарту бойынша да келіссөздер болды. Бұл бойынша жақсы ілгерілеушіліктер бар. Оның енді экономикалық жағы, іске асу жағы ғана қалды. Енді сіз жаңа жақсы айтып өттіңіз, іске асу жағы деп. Енді мемлекет басшысы түрлі мемлекеттерге мемлекеттік деңгейде сапарлардың түпкі мақсаты бір. Осы қалай болған кезде де экономиканы әртараптандыру және де күре жолдарымызды дұрыс пайдалана білу. Енді жаңа үкіметке қандай стратегиялық талаптар қойылып отыр және де қандай мақсаттарға біз жетуіміз керек, егер де осының барлығы дұрыс іске ассын десек? Қалай ойлайсыздар? Қайтпек керек? Менің ойымша қазір біздегі саясаттағы негізгі мәселе ол экономиканы әртараптандыру, диверсификация, ырықтандыру. Яғни тек қана мұнайға ғана сеніп қалмай, басқа да экономиканың салаларын, мұнай емес салаларды дамыту болып отыр. Ол үшін экономикаға қан жүгіру үшін осы логистика, транспорт, сіз көтеріп отырған мына газ мәселелері, жалпы халықтың әл-ауқатын арттыру бұл жердегі мәселе. Бұл мәселелердің барлығы нәтижеде халықтың жағдайын әсер ету керек. Өйткені біз саяси реформа дедік, ал енді қазір мемлекеттің алдында тек қана осы экономика мәселесі ғана тұр. Яғни халықтың жағдайын көтеру. Халық оны сезіну керек. Осындай жобаларға. Иә, Дулат мырза, сіз енді мынау стратегиялық зерттеулер институтындасыз ғой. Сіздің бірер осы мынау кадр мәселесіне қатысты пікірлеріңізді оқыдық. Әсіресе мынау жастар кадрлық резервін жалпы мынау үлкен саясатқа тарту және де ол мамандардың білімін, біліктілігін қарқынын қолдану төңірегінде ойларыңызды көзім шалды. Енді қойылып отырған талап әр салада жете қабыл, жетіп артылады. Үлкен міндеттер тұр, миссиялар тұр деген сияқты. Соны енді іске асыруға келген кезде біздің мынау жаңадан үкіметті жасақтадық, жақсы. Басқа да мысалға мамандар бар деген сияқты. Енді өздігінен осыны іске асырып, және де атмашка күтпей, бір хабар күтпей өздігінен батыл шешім қабылдайтын мамандар бар ма? Енді бұл сұраққа былай жауап беруге болады. Бұл жаңа сіз айтқан біз кадр резервті айтатын болсақ, олардың үш несі болды, үш легі болды. Енді жаңағы біздер сол жаңа съезді болды өздерінің жастарына елбасымен кездескен кезде де, сол кезде де жастардың керемет нелерін көріп жатамыз. Біз қазір алған кезде мен спикер мырзамен өте қатты келісемін. Шынымен де біз қазір өзі талапшыл, егер де біз жас категориясын, жас группасын біз егер де былай әлеуметтік жағынан сипаттайтын болсақ, оның несі талапшыл, жаңашылдыққа, жасампаздыққа. Сосын біз қазір мынаны мәселені ұмытпауымыз керек. Қазір бізде цифрландыру кезеңі болып жатыр. Цифрландыру кезеңіне ең жақсы бейімделетін, әлеуметтенетін ол жастар категориясы. Сондықтан да бұл бастамада менше ойлаймын, жастар жаңағы бұл жерде тек қана жастар келеді деген сөз емес, олардың жаңағы алдыңғы аға буын өкілдерімен бірге жаңағыдай ойлардың плюрализмінен келіп жаңағы жан жақты өзіндік қалай айтсақ болады, өзіндік бір не ала отырып, тәжірибе ала отырып, алдыңғы тәжірибемен кейінгі жігер бірге қосылса жаман болмайды дейсіз. Бірге қосылып қазіргі заман талабына сай, қазіргі қоғамдағы динамикаға сай өзіндік бір шешімдерді қабылдайтын жастар керек. Яғни олар өздерінің
жобаларын кай салада болсун, инде каз бүгүн биз таклап отатын болса, экономика саласына жана логистикада да өзүндүк бир озык ойларын немесе жаңашылдыгын немесе өзүндүк жобаларын ұсынуу қажет. Жанат мырза жана өтө жакшы бир ойду айтып өттү. Халык расмен де өзгерістин саясий жана экономикалык сезинүү керек. Ол жагы мынадай шешим кабылды, башка-башка деген дүйнө айтылар. Бик-бик мүнберлерде, мына ошол жерде тикелей эфирде туруп, бизде канча талкуулабыз мүмкүн. Бирок экрандын ар жагында отурган азаматтар иш жүзүндө, өзүнүн үйүндө, өзүнүн ауласында отурган кезде сезинсе, мына сонда накты биз шешими кортунусу болду дейик. Энди жана биз ТЭЦ жылуу маселесин айттык, бул айналып келген кезде тикелей тагы халкка катысы бар дүйнө, солай эмеспи? Жана да халктын тагы бир көкөйүндөгү дүйнө басындагы бас проблемалардын бири дейтин болсок, ол баспана чыгар. Соңғы мынау қабылданған елді елең еткізген ол отау бағдарламасы. Соның шарттарын экранға беріп қойыңыздаршы. Енді біз 29 жылға дейін 111 миллион шаршы метр баспана салу төңірегінде бастама көтерілген еді. Соны іске асыру кезінде мынау бағдарламаның шарттарын айтайын. Сыйақы мөлшерлемесі 9 дейді, бастапқы жарна 20, несиелеу мерзімі 19 жылға дейін дейді. Енді бұл бағдарлама жалпы баспана салу машақатын, енді мультипликативті деген дүниені біз неге қайта-қайта айтып жатырмыз? Себебі жол салынатын болса, жағы жылу жүйелерін жөндеу мәселесі, сондай-ақ мынау баспананың айналасында тағы да бір экономикалық өзгерістердің қозғалысын болатыны түсінікті ғой, ұлықбек мырза. Әрине. Және қалай әсер етеді мысалы мынау? Мен қазір айтып берейін. Иә, айтыңыз. Бастан бастаймын ба? Бүгін міне мәжіліс, парламент мәжілісінде заң қаралып жатыр тұрғын үй туралы. Иә. Мен сол жұмыс тобының жетекшісімін. Biz көптөгөн ошол жерде мына жеңилдиктер, мына халыкка әлеуметтік ошол топтарга деген карастырып жатабыз. Сонун бири бүгүнкү күндө кешеге президент айткан, мына бүгүнкү күндө биздин нактай айтатын болсак 51 миңден аса отбасы жалдамалы пәтерлерде турат бүгүнкү күндө. Сондуктан бүгүн ошо заң аясында каралып жаткан биз сол жалдамалы пәтерлерди калдык куну менен Бастачы стоимость дейді ғой. Соны жекешелендіру правасын кіргізіп жатырмыз. Ол жеңісінің мультипликативті эффект дегеніңізге байланысты. Мысалы үшін оған уже 400 бәленбай миллиардтан астық ақша кеткен және 51 мың отбасы тұрған пәтерлерде. Егер біз оны жекешелендіруге беретін болсақ қазір, оның тіпті бәрі алмаса да бір 40-50% алатын болса, ол қайтып келген ақша. Ол ақша қайтадан және пәтерлер санына бастайды. Президент айтты ғой 4 есеге көтеру керек деді. 272 миллиард ақша бөлінеді осыған аренда жалға. 300 миллиард жеңіс айтып отырғаннан отбасы банкына береді. Отбасы бүгін банк бүгіннен бастап оны заң қабылдағаннан кейін бұл ұлттық даму институты болып қабылданады. Мына бұрынғы атқарушы жергілікті органдарда тұрған кезекті бәрін қазір отбасы банкке беріледі. Отбасы өйткені осы жерде тазалық болу керек. Ешқандай заң бұзушылық болмау керек, сол себепті ең бастысы. Жаңа құрылыс кодексін айтып қалдыңыздар ғой. Құрылыс кодексі енді сіздерге енді кіріп жатыр. Иә, кіріп жатыр. Кіре салысымен үлкен сынның астында қалды. Жасыратыны жоқ. Енді бұл құрылыс кодексі тек қана құрылыс саласына қатысты емес. Ертең қабылданған күннің өзінде үйлер қалай салынады, олар қалай тексеріледі, олар қалай өткізіледі, бұның барлығы өзекті. Айтыңыздар, бұл жерде былай ғой. Қазір қарап отырсаңыздар, мен мысалы үшін 60, уже 62-63% халықтың қалаларда тұрады. Енді бұл 10 жылда ол 70%-ға барып қалады. Сондықтан ең бірінші ол жерде дау туып тұрған мәселе бұл жерде құрылыс кодексі мен қалалық құрылыс туралы болып тұр. Енді адамдар көпшілік қалада тұратын болса, өзекті мәселенің бәрі қалада ғой қазір әріптестер. Сондықтан ол содан бастаған дұрыс еді деп ойлаймыз біз. Бірақ енді құрылыс министрлігі бізге сол құрылыс кодексін алып келді, бұл жерде басқа. Жәнегі айтылған нәрсе мультипликативті эффектке қайтып келейікші. Сол жерде мысалы үшін жәнегі берілген ақшалардың бәрі қазір бұл не дегеніміз? Оны салу үшін құрылыс компаниялар керек, құрылыс материалдары керек. Бұның бәрі тек қана жәнегі әлеуметтік осал топтарға, басқа да топтарға үй бергенде емес мәселе. А мәселе жәнегі құрылыс компаниялары жұмысшылары олардың табыс табу керек, және құрылыс материалдарын жасайтын. Осының бәрі бірге келгенде, сайып келгенде біздің экономикамызды көтереді. Ол мультипликативті эффект деген осы. Соған қазір үкімет тарапынан міне қаражаттар бөлініп жатыр. Біріншісі және 272 миллиард, оның 300 миллиард және отбасы банкі айттыңыз. Отбасы банкін біз шығарып жатырмыз қазір. Ана ол вообще негізі былай болған. Ана екінші деген банктан шетінен шығарып сол. Жоқ, оған келісіп бердік біз депутаттар. Сонда қалады, ұлттық банк құзырында қалады. Бірақ олар жәнегі ұлттық даму институты ретінде бүкіл қазір кезекті ана тұрғызғанды, ана бергенді соның бәрін отбасы банкі бір жерден. Өйткені ол ең бастысы бұл жерде тазалық болады. Адамдар көріп отырады өз электронды түрде. Ал енді жұмыс жүріп жатыр әрине. Жұмыстың барлығы көп нәрсе қаражатқа байланысты. Бұл жерде жәнегі тұрғын үй туралы болсын, жаңыз ғана қалаларда емес, бұл жерде аудан орталықтары, ана
monokallar var, ауылдар var, onlar da қамтып жатыр. Ол да өте дұрыс деп ойлаймын. Үлкен ошақта да адамдар бар ғой. Е, осы құрылтайда айтылған бір дүние, тағы да ортақ сұрақ болсын, ортаға тасталған, тек қана мынау кейінгі ипотекалық бағдарламалардың барыл демей қойын, дені халық және де қала тұрғындарына арналған еді. 7-20-25 болсын, 9-20-25 отау бағдарламасы, оның алдындағы 50-50 отбасы банкі. Енді осы жолы Атырауда өткен жиында айтылды. Аудан және де ауыл халқына да ипотекалық бағдарлама керек деп. Е. Бірінші Е, 1 мамырда іске асады деген сияқты деректі біз білеміз, естідік. Енді оның шарттары қалай болатынын білмейміз әзірге. Бірақ дегенмен де бұл қалай әсер етеді? Аудан, ауылда да бізде халықтар тұрып жатыр ғой. Және де ауылдың халқы көп екенін де мойындауымыз керек. Не айтасыздар? Бірақ ол жағдайда менің ойымша құрылыс компаниялары үшін ол біраз тиімсіздеу сияқты. Өйткені олар көбінесе қалада салып, көп пайда тауып үйреніп қалған. Ал ол региондағы халықтың, аймақтағы халықтың қаражаты оны көтере ме? Оны көптеген үйлерді білеміз, әлі өтпей тұр, салынған, мысалы региондарда, аймақтарда, облыстарда. Осындай ақпаратымыз бар. Енді біз сіз айтып отырған дүние жаңадан салынатын көтерілетін үйлер ғой. Және де құрылыс компаниялары сол ауданға, басқа жерге барып, сол үйді сала ма, салмай ма десе, бұл да бір өз алдына сұрақ. Бірақ дегенмен де бізде жаңа үйден бөлек мысалға жер үй бар, аудан жерде басқа бар мысалы, соның өзін ипотекалауды енгізетін болсақ, онда біз мысалға неге ауылдан, ауданнан халық қалаға қарай үре түрегеліп көшіп жатыр дейтін мәселені бір шетін қаусап өтеміз ғой? Иә, бұл мәселе президенттің алдындағы сөзінде де болды. Ауылдық жерлерде, моноқалаларда, шағын қалаларда баспанамен қамту туралы. Енді ауылдық жерлерде бізде 7,5 миллион халық тұрады. Қазақстанда мысалы бір тұрғынға шаққандағы баспанамен қамтамасыз етілу деңгейі 24% болса, көбіне Астана мен Алматыда ғана сол 30-28-30 маңайында. Ал Біріккен Ұлттар ұйымының тоқтатқан әлеуметтік стандарттарына сәйкес бұл 30 квадрат 30 шаршы метр болу керек. Сондықтан ауылдағы көрсеткіштерді де көтеру керек, жаңағы моноқалалардағы да көрсеткіштерді де көтеру керек. Ол жердегі де халыққа да жағдай жасау керек қой. Сондықтан үкімет тарапынан тетіктер болу керек деп ойлаймын. Отбасы банктің жаңағы инвесторлар үшін жаңағы басқа да тетіктер болар ма екен? Белгілі бір соманы мүмкін мемлекет тарапынан субсидияландыра ма екен? Сондай тетіктер болған жағдайда іске асады деп ойлаймын. Енді бұл өзгерістер қалай болған кезде де біздің қазақстандық компаниялардың белгілі бір жаңа кезеңге шығуына әсер ете ала ма? Қалай ойлайсыздар? Әсіресе мына құрылыс саласындағы. Себебі біз айтып жатамыз, мына салып жатқан компаниялардың мысалға Астанадағы алып құрылыстардың барлығын түріктің, басқа шет мемлекеттің компаниялары салады дейтін пікір бар, болды. Енді мысалы оны да орын алмастыратын өзіміздің де ірі компаниялардың білекті кірісетіндей шағы ғой. Осы бағдарламалар қаншалықты қозғалды? Әрине, бар. Бүкіл шетел компаниясы салып жатыр дегенге мен келіспеймін. Бұл жерде өзімнің компаниясы салып жатқаны бар. Бұл қазір өте көмек болады біздің құрылысшылар. Оларға ертең олар қорқпай өздерінің қаражаттарын ақшасын салып үйлерін сала бастайды. И қазір біз мына жаңа айттық қой, заң аясында біз оларға мына жергілікті атқарушы органдарға оларға сатып алуға рұқсат беріп отырмыз, дайын пәтерлерді. Егер сапасы бәрі дұрыс болса, оның мына региондар бойынша бағалары бар. Астананың бағасы, Алматының, басқа жерінің әртүрлі бағалары бар. Өйткені ол сейсмика бар жағдайға байланысты. Сондықтан ол сатып алу керек. Қазір дайын пәтерлер бар, Астанада, Алматыда бәрін білеміз. Сондықтан бұл және ақшаны қарап отырмай, 2-3 жыл, бір үй салғанға 2,5 жыл кетеді кем дегенде. Сондықтан дайын үйлерді соны сатып алып, ал құрылыс компания ары қарай өздерінің, мысалы үшін жас құрылыс компания болса, мысалы үшін басшысы болса, мен соны ары қарай жалғастыра беруші едім. Өйткені сен үлкен компанияға келіп ертең ықтимал. Өйткені біздің алдымызда жаңа айттық қой, 650 мың адам қазір ғана кезекте тұр. Оның артынан қанша кезек қазір? Сондықтан бұл тоқтамайтын бизнес. Егер жақсы жұмыс істеп, сапалы үй салып, бағасы орнықты болса, және шырқатпай, онда бұл құрылыс компаниясына өте үлкен қазір көмек болар еді. Тағы бір нәрсені осы жерде енді ойдан айтуады, бір проблеманы айтқан кезде екінші проблема еске түседі. Сіз жаңа айтып отырсыз, мына құрылыс компаниялардың жұмыс істеу қарқынына байланысты. Өткенде ғана осы мәселені көтерді құрылыс кодексін талқылау барысында. Өзге емес, мына өзіміз тұрған Астананың өзінде үлескерлердің қаражатын заңсыз тарту арқылы салынып жатқан баспаналардың мынау жилой комплекс дейін тұрғын үй кешенінің саны 162 екен. Енді жерге үлескерлер азаматтар енді біреуі екінші үй алғысы келіп салар. Біреуі соңғы ақшасына әкеліп салады ғой мысалға. Сондықтан қадағалау мәселесі де бұл жерде өзекті болу керек сияқты. Мәжілісте заң қаралып отыр үлескерлік туралы. Одан ары қарай ондай заң бұзушылық болмайды енді ол заң аясында. Бұл болған жоқ қой бұрын. Шала болатын бұл. Қазір міне нақты қаралып жатыр ол заң. Сондықтан ондай жағдай болмайды енді. Осыны аяқтағаннан кейін
Енді біз сауалнама жүргізген едік біздің Instagram парақшамызда, хабардың сіздерде жазылып қойыңыздар. Және де ортаға ел экономикасы қашан өседі дейтін сауалды тастаған едік. Жауап нұсқаларын беріңіздерші. Тұрғындардың пікірі қандай екен? Ел экономикасы қашан өседі дедік те 4-1 нұсқасын ұсындық. Біртінде өсе бастады деп, яғни қаншалықты сезініп жатыр дейтін сауал ғой 27%. Әлі біраз уақыт керек дегенге 33%, өсетін себеп көріп тұрған жоқпын дегенге 31%, маған мұндай сұрақ қызықсыз дегенге 10% тұрғындар өздерінің пікірлерін білдірген екен. Енді біздің де уақытымыз мінекей аяқталды. Қадірлі спикерлер, уақыт тауып келгендеріңізге рахмет. Бүгінгі тақырып енді өте ауқымды болды. Біз барынша әр тұсын қамтуға тырыстық. Енді алдағы уақытта жекелей-жекелей тағы да талқылаймыз деп ойлаймыз. Экономиканың өсуі мен дамуы мультипликативтің құрылуы тиіс. Бұл дұрыс қойылған міндет, тек өзімізді жалған жеңіз, жалған есеппен алдамай, ақиқатпен жүрсек қана орындалатын мақсат екенін бүгінгі талқыдан түйдік. Мен Айбек Құзан, сіздерді күнделікті талқыда күтемін. Амантты жүзіскенше.